Наурыз айы жер жақынға жан бітіп, айнала көлге көмкеріліп, шуағы мен шаттығы тасыған айлардың бірі. Бұл айда жүзі жарқын жаны жадыраған қазақ жұрты айтулы мерекелерді атап өтеді. Ай басталғаннан бір-біріне алғыс айтып, жаңа жылды бірге қарсы алып жатады. Сарқырамалық тұрғындарға Бәйдібек аудандық мәслихаттың депутаты Дәуір Ахатаев Наурыз мерекесін сән салтанатымен ұйымдастырып өткізіп берді. Мерекелік шараға ауылдың тумаларынан бөлек жан-жақта қызметте жүрген азаматтар да елге келіп демеушілік көрсетті. Сондай азаматтың бірі қоғам қайраткері Анарбек Орманов. Бұл күні Анарбекұлы Султан өз қаражаты есебінен 13 балаға оқу формалары мен мектепке қажетті құралдарын әперіп, көпшілік алдында салтанатты түрде шәкірттерге табыс етті. Наурыз мерекесі мынау елімізге тыныштық, береке әкелсін. Президентimiz үлкен бастама көтеріп жолдау жолдады. Сол жолдауға біздің қазақтың барлық елді мекенінің Қазақстанның азаматтары, оның ішінде осы бүгін ауыл округі Сарқырама елді мекенінің де тұрғындары өзінің үлесін қосады деп сенеміз. Ол кісінің айтқан бір сөздері адал еңбекпен тәрбиелеу жөнінде. Бұл елді мекен өзі бұрыннан сол еңбектің арқасында өсіп келе жатқан ауыл елді мекен. Жаңару мейрамында ауыл қариялар бастап, жастары қолдап, мектеп айналасына жеміс көшеттерін отырғызды. Сонымен бірге ән шырқап, би билет, ауылдың алты ауызы айтылып, бесікке салу бастаңғы тұсаукесер дәстүрі көрсетілді. Жастар арасында асық ату, кіртасын көтеру, арқан тарту сынды ұлттық спорт түрлерінен сайыс өткізілді. Ұлттық киім киген қыз-келіншектер ұлттық тағамдар таратты. Қарияларға шапан жабылып, әжелерге орамал салынды. Жастарға жүн жоралғылар жасалды. Наурыз тойын ұйымдастырған аудандық мәслихаттың депутаты Дәуір Борашев мен мектеп директоры Рүстем Кеншебекке ауылдық округ әкімдігі атынан алғыс хат табысталды. Наурыз мерекесін қарсаңында ұйымдастырып, кең көлемде өткізіп жатырмыз. Бүкіл біздің Сарқырама елді мекенінің тұрғындары және мына Бөген ауыл округінен келіп отқан төбе биіміз және ақсақалдарымыз, абыз ақсақалдарымыз барлығының қатысуымен өтіп жатыр. Келешекте осы біздің жылдағы үрдісіміз ата-бабамыздан салт-дәстүр болып келе жатқан атадан балаға дәстүр болып келе жатқан осы салт-дәстүрімізді ұстанып отырып, әрдайым іс-шарамызды кең көлемде өткізуге атсалысып жатырмыз. Жалпы айтқанда тәрбиелік мәні бар Наурыздың кереметтері, Наурыздың көріністері, Наурыздың салт-дәстүрлері мен нақыштары осы күні кеңінен жүзеге асты. Мерекелік шарада ұлттық киім кию үлгісімен ерекшеленген және түрлі ас мәзірін дайындаған қатысушыларға алғыс хат берілді. Сонымен қатар өнерлі ұжымға ұлттық спорт түрлерінен өткен сайыста жеңімпаз атанған спортшыларға да ұйымдастыру алқасының атынан сый-сияпат жасалды. Бәйдібек ауданынан Әйгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Абзаұлы, Лола Розметова, жаңалықтар.